Мемлекет башшысының тікелей пәрменінен соң Сексеуіл кентінде 300 орындық білім ошағы бой көтеріп, бүгінде оның құрылысы толықтай аяқталды. Темір жолдың арғы бетіне қатына оқитын 452 бала жаңа оқу жылында типтік үлгіде салынған мектепте білім алмақ. Тағы бір жағымды жаңалық, жыл соңына дейін көп балалы және тұрмыстық жағдайы төмен 36 отбасы баспанамен қамтылады. Теңізде өлкедегі осы және өзге де өрелі істер туралы келесі бейне материалда. 15 мыңнан астам халқы бар Сексеуілде бұған дейін 3 мектеп болатын. Оның өзі темір жолдың арғы бетінде орналасқан. Ал бергі бетте тұратын 500-ге жуық оқушы күнделікті шойын жолдың үстімен, тіпті пойыздың астымен өтіп, сабаққа қатынайтын. Мемлекет басшысының тапсырмасымен бұл мәселе дер кезінде шешіліп, кентте тағы бір білім ошағы салынды. Енді балалардың өміріне қауіп жоқ. Оқушылар жаңа оқу жылынан бастап типтік үлгіде салынған, барлық жағдай жасалған мектепте білім алатын болады. Бұрынғы 87-ші орта мектебінде 300 орындық мектепте 850 бала білім алып отырған. Енді мінеке нұр үстіне нұр болып, сол мектептен 452 бала осы жаңа мектепке ауыстырылады деп күтуде. Қазіргі таңда облыстық білім басқармасы арқылы мектептің ұстап тұру шығындарына және техникалық қызметтеріне қажетті қаражаттары қаралды. Менің балаларым жолдың арғы бетінде оқитын еді. Қазір енді биылғы оқу жылынан бастап мына мектепке келеді деп қуанып жатырмыз. Мектеп заманына сай жақсы жабдықталған. Осы мектепте оқитынына менің балаларым да қуанып жатыр. Аудан орталығындағы апатты деп танылған номер 71-ші мектеп-интернатында мәселесі түбегейлі шешімін тапты. Республикалық бюджеттен қаржы бөлініп, қазіргі уақытта құрылыс жұмыстары басталып кетті. Аралда сондай-ақ тұрғындарды баспанамен қамту мақсатында 2 пәтерлік 18 тұрғын үй салынуда. Бұйыртса, күзге дейін көпбалалы және тұрмыстық жағдайы төмен 36 отбасы үйлі болады. Ал ауданға қарасты Жақсықылыш кентінде ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша 3 жоба жүзеге асырылуда. Жақсықылыш кентінде жалпы 32 көше болса, оның 17-сіне ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша асфальт төсеуге 375 миллион теңге қаржы бөлінген. Қазір көздеріңіз көріп тұрғандай құрылыс қарқынды жүргізілуде. Бұл жол төсеуге 40-тан астам адам жұмысқа тартылған. Бағдарлама бойынша былтыр 3 көшеге асфальт төселді. Енді жыл соңына дейін қалған 14 көше толықтай жөндеуден өтеді. Тағы бір жоба кенттегі 625 орындық мектептің жанынан қосымша нысан салынды. Сондай-ақ заманауи үлгідегі спорт кешенінің құрылысы жүргізілуде. Кентте жақсы жастар өсіп келе жатыр. Жақсы спортшылар бар. Спорттық кешен салу жұмысы қолға алынды. Ол да осы бағдарлама бойынша жүргізілді. Оған да 190 миллион теңге ақша бөлінген. Ол былтыр жұмыс басталды. Бір мезгілде 40 адам пропускная способность дейді, жаңа өткізілу сыйымдылығы бір мезгілде. Ал қалған мәселелердің барлығы енді сол құрылыстың жұмыс барысында жан-жағын абаттандыру жұмыстары, оның барлығы ертең жалғасын таба бермек. Биыл аралдықтар үшін тарихи жыл, себебі осыдан бір ғасыр бұрын жергілікті балықшылар ашаршылық құрсауында қалған Поволжье тұрғындарына 14 вагон балық жіберген болатын. Міне осы айтулы оқиғаға байланысты аудан орталығында орналасқан ескерткіш тақтаға жаңғырту жұмыстары жүргізілді. Үндеу хат жазылған тарихи тақтаны көрген әрбір аралдық ата бабаларының ерлігісін үлгетіп, кеудесін мақтаныш сезімі кернейтіні сөзсіз. Әкім Жолтаев, Бөгенбай Абасилов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы, Арал ауданынан.